мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қоғамдық денсаулық сақтау мен алғашқы медициналық санитарлық көмектің қаржыландыру кезең-кезегімен 60%-ға дейін арттыру жоспарланған. Нәтижесінде аталған бағыттарды қаржыландыру 2,3 есеге өседі және 2022 жылда 936 миллиард теңге құрайды. Қоғамдық денсаулық сақтау шығыстары вакциналармен қамту, негізгі аурулардың скрининг түрлерін кеңейту және халықтың денсаулық сақтау мен салауатты өмір салты мәселелер бойынша хабарландырылған арттыру мақсатында 2 есе артады және 2022 жылға дейін шамамен 74 миллиард теңге құрайды. Бұл жалпы практика дәрігер рөлі күшейтіп және негізгі аурулардың госпитализациясын 30%-ға төмендетеді. Сонымен қатар онкологиялық ауруларды ерте анықтау мүмкіндік береді. Сонымен қатар вакцинамен басқарылатын жұқпалы аурулардың деңгейі төмендетілетін болады.